Биатлоннан әлемдік жарыстың басталуына да аз уақыт қалды. Қазақстан жанкүйерлерінің басты үміті Қазақстан құрама командасының көшбасшысы 24 жасар теміртаулық биатлоншы Галина Вишневская. Жаңа маусымда Қазақстанның ұлттық құрамасында танымал биатлоншылармен қатар жаңа қатысушылар да пайда болды. Олардың қатарында Қарағанды облысының биатлоннан аға жаттықтырушы Рияз Хайруддиновтың шәкірті теміртаулық Галина Вишневская бар. Теміртаулық биатлоншыға әлемдік деңгейдегі көшбасшылардың қатарына ілігіп, ұпайларынан айырылып қалмас үшін бар күшін салып өнер көрсетуге тура келеді. Қарағанды облысының биатлоннан аға жаттықтырушы Рияз Хайруддиновтың айтуынша, біздің көшбасшыларымыз Людмила Ахатова және Владислав Киреев үшін қысқы дайындық маусымы ерте басталды. Людмила Ахатова 15 қазан күні ұлттық құраманың құрамында маусымдық дайындық үшін Ресейдің Түмен қаласына жол тартты. 11 қараша күні биатлоннан Қазақстанның құрама командасы 11 және 27 қараша аралығында құраманың жоспарлы оқу-жаттығу өтетін Швейцария елінің Идре қаласына аттанды. Жаттықтырушылар штабының айтуы бойынша, бұл біздің спортшыларға IBU кубогының бірінші кезеңіне бейімделуге және дайындықты нығайтуға көмегін тигізеді. 29 қараша күні Людмила Ахатова IBU кубогының бірінші кезеңіндегі бірінші жарысын бастап, сол жерден бірден танымал спортшылар мен бірнеше Олимпиада ойындарының чемпиондары өнер көрсететін әлем кубогының бірінші кезеңіне жол тартады. Рияз Хайруддиновтың сөзіне сүйенсек, алдымен IBU кубогына ғана қатысады деп жоспарланған құраманың көшбасшысы Людмилаға бірнеше Олимпиада ойындарының туын желбіреткен және әлем чемпиондарымен күш сынасу физикалық және психологиялық тұрғыда қиыншылық туғызуы мүмкін. Владислав Киреев жарысқа дайындықты 17 қазаннан бастап кетті. Бақылау жарысында Владислав жақсы функционалды дайындығын көрсеткен. 24 қараша күні спортшы олимпиадалық дайындықтардың орталығы құрамасымен Алматы қаласына аттанды. Желтоқсан айының бас кезінде Владислав Киреев Австралия еліне жол тартуды жоспарлап отыр. Сонымен қатар алдағы уақытта Қарағанды облысының ұлттық құрамасының көшбасшылары жастар ойындары мен Қазақстан чемпионын күтуде. Айта кету керек, жарыстардан кейін біздің спортшылар Красноярск қаласында өтетін бүкіл әлемдік қысқы олимпиаданың іріктеу кезеңіне дайындықты бастайды.